Екібастұз қаласы әкімі Аян Бейсекин халықпен кездесуін академик Әлкей Марлан атындағы ауылда өткізді. Ауылдықтарды орталықтандырылған сумен қамтамасыз ету жүйесінің қолданысқа берілу мерзімі алаңдатуда. Өйткені су құбырларын тарту жобасы да созылып кеткен мәселе. Су мәселесі сол. Су енді өзінің несін мәресіне жетіп қалды ғой. Енді соны жақсылап табыстап бізге. Sosun suyun kumun bağlığını indi çıkarıp, kim olan iyi bulup, sol yerlere çeşit olsak. Tekrarı veririz, sosun tarifi bekliyoruz. Ağlarımız olsun, özü kalit. Дегенмен әлі қолданысқа берілмеген су құбырларында қазірдің өзінде шығып жатқан ақаулар бар екен. Одан басқа қосу реттеу жұмыстар кезінде электр қуатына деген берешек те жиналып қалыпты. Орталықтандырған сумен қамтамасыз ету жүйесі қазанның 5-6 біздің теңгерімге беріледі. Оған дейін құрылыс бөлімі бақылауда ұстайтын болады. Қазіргі уақытта олар пайдалануға беру актілерін қабылдап жатыр. Су құбырларында сынақ кезінде пайда болған ақаулар жөнінде ақпаратты біз мердігерге жеткізудеміз. Бірақ мердігер оның көзін жою жұмыстарын уақытында жүргізбеуде. Қазір бір ақау бар, жақын күндері толық жөнделеді деп уәде беруде. Гор электросет кәсіпорны алдындағы электр қуатына деген берешекті төлеу мәселесі де мердігер кәсіпорнымен шешіледі. Оны ауылдықтар төлемейді. Дала өрті мәселесі де марландықтарды алаңдатуда. Жалпы бұл тілсіз жаумен күресу мақсатында ауылда өрт сөндіру бекеті бар екені белгілі. Біріншіден барлық ауылдық елді мекендерде өрт сөндіру бекеттері бар. Екіншіден оларды құрал жабдықтармен жабдықтау өте төмен деңгейде. Өйткені біз төтенше жағдайлар органдары есептен шығарған техникаларды аламыз да, соны жөндеп қайта іске қосып өрт сөндіру бекеттеріне береміз. Ауылдық елді мекендерде биік ғимараттар жоқ. Негізінен дала өрттері. Әзірге қолда бар техника жабдықпен жүре тұрады. Есептен шығарылған техника болса, Шалғай ауылы ретінде Марғұлан ауылы біздің назарымызда. Бірақ қай уақыт екенін білмеймін. Бізге жаңағыда техника бөлінген кезде оны осы ауылға беру қажет деген тапсырма тұр алдымызда. Иесі жоқ бұралқы иттер ауыл тұрғындарында мазалауда. Бір ай бұрын осы ауылда бір случай болды. Біздің үйге прям тұрға екі үлкен ит, тайыншадай иттер, қаңғырған иттер кіріп, менің өзі екі кішкентайым бар. Прям біреуін жеп қояды. Мен өзі вовремя уақытында дейін ғой. Уақытында шығып қалдым да, баламды құтқарып қалдым. Ауыл әкімі бұл жөнінде учаскелік полиция инспекторына тапсырма берілгенін атап өтті. Ол болса қалалық ветеринарлық станцияға мәлімдеме жібердім дегенді айтты. Дегенмен олар қаладан келгенше төтенше жағдай орын алуы да мүмкін. Кішкентай баланы жеп қоя жатса, ол итті вет станцияға қақпай ақ барып жауапкершілікті мен өзіме алайын ондай жағдайда. Сондай болды. Жоқ, ондай жағдай болды. Осыдан екі жыл бұрын Алматыда, Қостанайда екі жасар, үш жасар бір қызды бір ұлды жеп қойған. Егер де ондай агрессия там жүрген иттер болса, уже жедел арада шақырған болды ғой. Бұдан басқа ауыл ақсақалы Захар Ильин дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесін көтерді. Үшінші емхана басшысы Тоғжан Қабылтаева бұл сұрақ ауылдық медициналық пункт құрылысы аяқталғасын шешіледі деп атап өтті. Жаңа медициналық пункттың құрылысы барысымен қала әкімі халықпен кездесуден кейін барып танысты. Белгілі болғандай мердігерлер кестеден қалып жатыр екен. Қашан бітіресіңдер? Наводите порядок. Вы же там обещали, что все до конца августа сделаете. Қабырғасы көтеріліп, төбесі жабылған ғимараттың ішіне барлық инженерлік желілер тартылған. 16 бөлме болса, соның біреуінде дәріхана болады деп жоспарланған. Қазіргі күні ішкерлік жұмыстары жүруде, бұдан басқа сыртқы ауласын абаттандыру жұмыстары да басталған. Бір тоқтала кететін жаңа медициналық пункт электр қазандықпен жылытылады деп жобаланыпты. Жобаны жүзеге асырушы бас мердігер Градстрой сервис компаниясы болса, құрылысты жүргізіп жатқан субмердігер Казстрой капитал серіктестігі. Жоба құны 113 миллион теңге, ал ғимараттың жалпы ауданы 210 шаршы метр.